Армысың ардақты ағайын, арнай эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Гүлмира Шоқтыбаева. Алдымен бүгінгі хабарымыздың әлқисасына назар салыңыздар. Кәсіби IT мамандар мен студенттерге өз жобаларын дайындап жетілдіруге мүмкіндік беріліп отыр. Облыс орталығында жаңа стартап орталығы жұмысын бастады. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығындағы бірқатар қызметтер электронды түрде қол жетімді болды. Соңғы өзгерістердің аясында көлік иелеріне жеңілдіктер жасалып отыр. Солтүстік қазақстандықтарға елорда төріндегі құнды жәдігерлермен танысып, басқаланың өнер ұжымдарының концертін жергілікті жерде тамашалау мүмкіндігі туды. Петропавлда Астананың мәдени күндері бастау алды. Енді осы және өзге де ақпаратқа толығырақ тоқталсақ, өңір шаруалары қамбар ата төлдерінің басын көбейтуді. Мысалы, Аралағаш ауылдық округінде 700 жылқы бар. Биыл олардың қатары 20 баспен толығыпты. Малды жергілікті шаруа Бақыт Ғабдуллин игілік бағдарламасы аясында сатып алған. Жалпы үстіміздегі жылы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының жергілікті филиалынан 32 жерлесіміз арзан несие алған. Займшылар қарызды 6% үстемімен 7 жылда қайтаруы тиіс. Өңілімізде ата кәсіп жылқы шаруашылығымен айналысып жүрген тұрғындар аз емес. Солардың бірі Бақыт Ғабдуллин. Жасы ұлғайғандықтан жерлесіміз мүйіздері қарадан гөрі жылқы баптағанды құп көреді. Осы істе 25 жылдық тәжірибесі бар атбегі жемді өзгелердің қымбат бағаға сатып алмайды. Жыл сайын 39 гектар жеріне арпа мен сұлы тұқымын сеуіп, малды қысқа азықпен қамтамасыз етеді. Қамбар ата төлдерінің бабын білетін ол, былтыр мемлекеттің қаржылай қолдауына жүгініп 6 миллион теңгеге 20 бие сатып алыпты. Фермер игілік бағдарламасы аясында берілетін несие арзан әрі шарттары тиімді дейді. Игілік бағдарламасы бойынша кредит алдым. Жылдық пайызы 6%. Негізі ауыл тұрғындарына бұл бағдарлама тиімді деп ойлаймын. 9 ай үзілісі бар. Арман қарай 6 жылға бөліп тапсыруға болады. Бірақ биыл игілік бағдарламасының шарттары өзгерді. Оның ішінде несие сомасы 2 миллион теңгеге азайды. Ал несиенің мерзімі керісінше 1 жылға ұзартылған. Программа игілік. Игілік бағдарламасы аясында мүйіздері қара, ұсақ мал мен жылқы алуға болады. Сондай-ақ аталған бағдарлама бал және құс шаруашылықтарын дамытуға бағытталған. Жауапкершілігі шектеулі серіктестіктер, шаруа қожалықтары мен жеке кәсіпкерлер бұрынғыдай 6 емес 4 миллион теңгеге дейін займ ресімдей алады. Қор берген несиені 7 жылға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі қарастырылған. Жалпы үстіміздегі жылы игілік бағдарламасы аясында солтүстік қазақстандықтар 103 миллион теңгеге 32 жобасын іске асырған. Сондай-ақ биыл сыбаға бағдарламасына да өзгерістер енгізілді. Ендігі кезекте оған шетелден асыл тұқымды мүйіздері қара әкелгендер ғана үміт арта алады. Берік Қасен, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Теріскейлік IT мамандар, студенттер мен инженер жастар ақпараттық технологиялар саласындағы тың идеяларын жүзеге асыру мүмкіндігіне ие болды. Бүгін Сәбит Мұқанов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапхана базасында жаңа стартап орталығы ашылды. Мұнда жастар түрлі бағдарламалар жасып, инновациялық жобалар жасайтын болады. Тілшіміз Саят Ермек баяндасын. Мұндай стартап орталықты жергілікті ProfIT фирмасы ашып отыр. Бұл компанияның IT нарығында жүргеніне 7 жыл. Мәселен, ауруханалар мен емханалар қолданатын Надежда ақпараттық жүйесін, антиинсульт, тағы да басқа медициналық мобильдік қосымшаларды дәл осы фирма мамандары жасап шығарған. Енді ProfIT тың идеясы бар, бірақ оны жүзеге асыру мүмкіндігі жоқ жастар мен студенттерге. Жақсы мүмкіндік жасап отыр. Хотим помочь ребята. Жастарға өздерінің тың идеяларын жүзеге асыруда қолғабыс еткіміз келеді. Қандайды бір сандық өнімді, инновациялық жобаны жасап шығарамын дейтін жанға есік ашық. Аптасына бір рет жетекшімен кездесу өткізбекшіміз. Яғни қиындық туып жатса, фирма мамандары қолдан келгенше көмектесіп отырады. Осылайша цифрлық салаға қызығатын жастардың кәсіби тұрғыда дамып, жетілуіне жағдай жасамақшымыз. Мұнда жастар мобильдік қосымшаларды, басқа да пайдалы әрі тың бағдарламаларды бір сөзбен айтқанда кез келген цифрлық өнімді өздері жазып, жасап, қолданысқа енгізу мүмкіндігіне ие болмақ. Мұндай орталықтың маңызын ашылу салтанатына келген облыс әкімінің орынбасары Мадияр Қожахмет те ерекше атап өтті. Кітапхана тек оқу орны болмауы тиіс. Ол кез келген сала мамандарын тартатын кешенге айналу керек. Қазір облысымызда қоғамның әр саласын цифрландыру үдерісі белең алып келеді. Көптеген жаңа қосымшалар мен ақпараттық жүйелер ойлап табылды. Олардың санын осы орталықтың көмегімен жергілікті жастар көбейтуі керек.
Компьютерді жақсы меңгерген жастарға мұнда бар жағдай жасалған. Кітапханадағы коворкинг орталықтағы компьютерлерді бағдарлама жазу үшін еркін пайдалануға болады. Ал екінші қабатта IT жобаларды жүзеге асыруға қауқарлы қуатты ноутбуктар, тіпті 3D принтер де бар. Мұның бәрін әуесқойда тәжірибелі IT мамандарда тегін пайдалана алады. Лично я туда иду для того, чтобы получить опыт. Менің мамандығым радиотехник, бірақ IT саласы да қатты қызықтырады. Бос уақытымда бірнеше күрделі платформалармен жұмыс жасаймын. Енді осында білімімді тереңдетсем деймін. Бұл заман игіліктері кітапханаға наурыз айында әкелінген, оны мекеме басшылығы мемлекеттік грант есебінен сатып алған. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Солтүстік қазақстандық полицейлер қаңғыбас жедел алдын алу шарасын бастады. Аталмыш рейттің алғашқы күнде табылған 133 қаңғыбастың үшеуі қылмыскер, ал төртеуі үштігілі жоғалған тұлғалар болып шыққан. Облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі әзірлеген бейнематериалда толығырақ. Жер түрілер, кәріздік люктар, тағы қараусыз қалған ғимараттар мен олардың шатырлары. Тәртіп сақшылары бұл орындарды жеті тінтіп тексеруде. Өйткені әдетте мұндай жерлерде үй-жайы жоқ қаңғыбастар көптеп мекендей. Ұстап алған қаңғыбастарды бірден есепке қоямыз, кейін олардың қылмысқа қатысы бар жоқтығын тексереміз. Осылайша бөлімшілерге жеткізілгендердің үшеуі іздеу салынған қылмыскер, ал төртеуі істісіз жоғалған болып шықты. Тағы төрт қаңғыбасты нөп пунктіне жөнелттік. Жалпы рейд маусымның 5 мен 7 аралығында жүргізіледі. Оның алғашқы күнінде қала бойынша тұрғылықты мекен жай жоқ. 133 жан департамент бөлімшелеріне жеткізілген. Живу, бомжуем, квартиры нет, на трубах спим. Алдын алу шарасының заң бұзушыларды табуда берері мола. Мәселен, Уәлиханов ауданының полицейлері осындай рейд барысында 26 жастағы қаңғыбасты ұстаған. Бұл ресей азаматын көлік ұрлаған үшін Омбы қаласының тәртіп сақшылары іздеп жүрсе керек. Қазір Баугеспе уақытша қамау изоляторына тоғытылған. Ол көп ұзамай отанына қайтарылып, көршілдің полицейлеріне табысталмақ. Саят Ермек, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Жүргізушілер үшін жағымды жаңалық. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарында ұсынылып келген бірқатар қызмет түрлерін ендігі кезекте үйде отырып ақ электронды түрде алуға болады. Ол үшін EGOV.KZ сайтына кіріп, қажетті нұсқауларды орындау керек. Көлігі бар тұлғаларға қатысты өзге де жаңашылдықтармен тілшіміз толығырақ таныстырады. Ендігі кезекте ел тұрғындары үшін бұрынғыдай кезекте тұрып, уақытты зая кетірудің қажеті жоқ. Мәселен, жүргізуші куәлігін онлайн тәртіпте ауыстыруға болады. Ол үшін қызмет алушы EGOV.KZ порталына кіріп, авторизациядан өтуі қажет. Кейін электрондық өтінішті толтырып, сандық қолтаңбасын қояды. Сондай-ақ жүргізуші ақ фонда суретке түсіп, өтініші қолтаңба мен фотоны сканер арқылы жіберуі керек. Барлық операцияларды орындаған соң қызмет алушы мемлекеттік баж салығын төлейді. После того, как он выводит қызметті онлайн тәртіпте рәсімдегеннен кейін мемлекеттік баж салығын төлейді. Легені туралы электрондық чекті басып шығару керек. Дайын құжатты алып кету үшін тұрғылықты жерде орналасқан мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына жүгінуге болады. Бұл процесс шамамен жарты сағат ішінде жүзеге асады. Айта кеткен жөн, өтінішті жұмыс уақытында жіберу қажет. Сондай-ақ қызмет алушы жүргізушіден куәлігін ауыстырған кезде медициналық анықтама сұратылмайды. Жүргізушілер үшін тағы бір жақсы жаңалық бар. Мамырдың 26-сында көлікті тіркеу жүйесіне бірқатар өзгерістер енгізілді. Осылайша транспортты сатып алғанда не қайта рәсімдеген кезде көлікті техникалық тексерістен өткізудің қажеті жоқ. Бірақ бұл жүйе шетелден келген автотранспорттарға қатысты емес. Сондай-ақ көлікті рәсімдеуге байланысты кейбір қызмет түрлері электронды түрде жүргізіледі. Раньше надо было покупателю, продавцу прийти непосредственно специализированно. Егер бұрын сатып алушы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына жүгіну керек болса, қазір барлық жұмыс электронды түрде жүргізіледі. Тіпті сатушы мен сатып алушы бір қалада болмаса да, олар электронды түрде өтініш жазып, екі жақты келісімге келеді. Кейін ескі тек паспорт нөмірлерін тапсырып, жаңасын ауыстырып, қажетті құжаттарды алады. Бұл артықшылықтар солтүстік қазақстандықтардың көңілінен шығып отыр. Бұл өте тиімді, себебі кейбір қызмет түрлерін үйден шықпай-ақ алуға болады. Жаңашылдықтарды құптаймыз, әсіресе жүргізуші куәлігін ауыстырғанда медициналық анықтаманы сұратпайтыны жақсы болды. Көліктің техпаспортын алу жүйесі де біршама жеңілдеп отыр. Өйткені бұл процесте енді онлайн режимінде қолжетімді. Жалпы жыл басына мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына 40 мыңға жуық желісімі жүгінген. Олардың 10 мыңы жүргізуші куәлігін ауыстыру бойынша қызмет алыпты. Мөлдір Мақшыва, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Қазір бізде шағын жарнама, арнамыздан ауыспаңыздар.
балалар және ересектер кардиологы қабылдау жүргізеді. Қажет жағдайда уақытша еңбекке жарамсыздық парақшасын рәсімдейміз. Панацея отбасылық медицина орталығы. Телефоны 501-505. Елена Петрованың тіл дамыту орталығы түзету жұмысының жаңа бағытын сынады. Томатис әдісі мидың дыбыс сигналдарын ажырату және талдауға қатысатын бөліктерін ынталандыруға негіздерген. Сөйлеу қабілетін ынталандыруда, үйренушілік қабілетін арттыруда, есте сақтау қабілетін және зейінін жақсартуда пайдаланылады. Бүгінде бұл әдіс әлемнің 20 елінде қолданылады. Мекенжай: Горький көшесі 172, бұрынғы Восход қонақ үйі. Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлда Астананың мәдени күндері бастау алды. Елордалықтар Теріскей халқына астаналық театрлардың қойылымдарын, эстрада жұлдыздардың қатысуымен өтетін концерт және елімізге танымал суретшілердің картиналары қойылған көрмені ұсынып отыр. Сарыарқа төріндегі Ару қала Астананың 20 жылдығына арналған шаралар жайлы тілшіміз Мағжан Ахмадина баяндасын. Алтыбақан, Құзғынның тауы, Хан балық, Көшпенді, Той керуені, Қазына. Бұлардың барлығы елімізге белгілі суретшілердің жұмыстары. Айталық, мына келін деп аталатын картина Дәурен Макиннің қылқаламынан туған екен. Бұл сурет өзі реализм жанрында жасалған, жана кенеп, майлы бояу. Біздің қазақ халқының өте керемет салт-дәстүрі сәукелек кигізу бейнеленген. Кішкентай кезден бастап осы қазақ халқы қыз туғаннан бастап сол қызға әдейі өзінің жасауын дайындай бастайды. Солының бірі сәукеле. Бұл картина осыған дейін еліміздің 5 қаласында болды. Бізден кейін бұл туындыны авторы сатуды жоспарлап отыр. Шетелдік коллекционер картинаға 5 миллион теңге беруге даяр. Жалпы мұнда осындай жеке автордың 10 шақты суреті қойылыпты. Олардың құны 1,5 миллион теңгеден басталады. Ал өзге туындылар тәуелсіздік сарайының қорынан алынған жұмыстар екен. Мына залда елордалықтар әкелген 50 картина жайғастырылған. Николай Погодин атындағы Орыс драма театрында өтіп жатқан көрмені солтүстік қазақстандықтар 2 күн бойы тамашалай алады. Әртүрлі техника бар, вот живопис, гобелен, бізде өзім жасаймын осы ұлттық сондай өнерлер, мотивтер. Сондай жұмыстар, вот, тарихта алған, сондай жұмыстар ұнайды бізге. Картиналарды қолмен ұстауға болмайды. Бірақ суретке түсіріп, оның тарихын білемін дегендерге көрме мамандары көмекке келуге даяр. Тағы мұнда қазақстандық мүсіншілердің жұмыстары да қойылған. Бұдан бөлек солтүстік қазақстандықтар елордалық театрлардың қойылымдары мен эстрада жұлдыздарының концертін тамашалай алады. Ертең осы Орыс театрының ғимаратында үлкен филармониялық концертіміз болады. Ол концертте Астана қаласының мемлекеттік академиялық филармонияның солистері мен ұжымдары қатысады. Және де сол концерттен кейін кешке осы орталық алаңда Open Air атты үлкен мерекелік концертіміз болады. Көбісіне жастарға арналған. Және де ең кішкентай бүлдіршіндерімізге біздің Астана қаласының Қуыршақ театры өзінің қойылымдарын әкеліп жатыр. Кіруі тегін. Еліміздің бас қаласы Астананың 20 жылдығына арналған шаралар осыдан кейін Қостанай облысында жалғаспақ. Мағжан Ахмадина, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Сондай облыс орталығының тұрғындары мәңгілік бала бейне трагедиясын көрді. Семей полигоны жайлы қойылымда Астананың мәдени күндер аясында елордалық актерлер сахналады. 20 жасар бойжеткеннің өмірбаяны суреттелетін спектакль Қуыршақ театрында қойылғанымен жасөспірімдер мен ересектерге арналды. Тілшіміз жалғастырсын. Семей өңірінде 1949-1963 жылдар аралығында жер бетінде жасалған сынақтардан 500 мыңдай адам азап шекті. Жарылыстар орын алған аймақтағы аурулардың есеп қисабы 1990 жылға дейін мұқият жасырылып келді. Сынақтардың салдарынан Семей облысында онкологиялық, жүрек қан тамыр, жүйке және психикалық аурулар саны күрт өсті. Кемтар балалар көбейді. Солардың бірі Ләйлә. Радиацияның әсерінен оның денесі өспей, бала кейпінде қалып қояды. 20 жасқа жеткенше дейін маңайындағылардан теперіш көреді. Бұны көрсеткен себебіміз бұны
халық көру керек. Мысалы, қызыл жарлықтар астынаға келіп осы қойымды көрмейді ғой. Біз жүрген жерімізді бұл қойымды көрсетін себебіміз көпсі біле білмейді Семейде қандай. Әлігінгі дейін оның зардабы бар. Семейдегі қарауылдағы халықтың басына келген қасірет әлігінгі дейін бар. Елордалық әртістер бойжеткенің өмір арқылы қарауыл ауылының қасіретін көрсеткісі келген. Аталған елді мекенің қыз-жігіттері кемтарлығынан отау құралмаған. Олардан көрші облыстардың жастары бойын аулақ ұстапты. Өзге балалардың қиналғанын көріп, келіншектер де мүгедек болып туылған нәрестелерін өз қолдарымен өлтірген жағдайлар болыпты. Мәңгілік бала бейне шынайы өмірден құралған трагедия. Бұл қойылымның форматы тым бөлек. Мәңгілік бала бейне ересектерге арналған және қосымша рөлдерді қуыршақтар емес, әртістердің өздері сомдайды. Театр кукол это для детей. Ересектер қуыршақ театрындағы спектакльдерді балалар ғана көру керек деп түсінеді. Бұл дұрыс емес. Біз сахналаған қойылым ересектерге арналған. Трагедия жанрындағы осы спектакльді Қазақстандағы қуыршақ театрларының арасында алғаш рет біз сахналап отырмыз. Көрермен 80 минуттық қойылымнан мол әсер алғандарын айтады. Қазақтың басына түскен үлкен ауыр зіл деп айтуға болады. Толқып шынына көз жас алып көрдік. Өте жылағын келет, шынымен де бір түршіктіретін жағдай. Шынымен де әртістер өте жақсы ойнаған. Қой үстінде бостылға жүр мұртқалаған заман, жай опаңай келе қойған жоқ. Я біз түрлі қиыншылықтардан өттік, еліміз аман, жұртымыз тиш боп, тек жақсылықпен ғана Алла Тағала кездесейік. Берік Қасен, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Бүгін орыстың ұлы ақыны Александр Пушкиннің туғанына 219 жыл толып отыр. Айтулы күнге орай әдебиет сүйер қауым облыс орталығындағы қаламгердің құрметіне орнатылған ескерткіш басына жиналды. Шараға қатысқан 100-ге жуық теріскейлік сөз майталманының туындыларын оқып, рухына тағзым етті. Жыл сайын 6 маусым күні барша әдебиет сүйер қауым үшін ерекше мереке. Әлемнің түкпір-түкпірінде еңбектеген баладан еңкеген қартқа дейін Александр Сергеевич Пушкиннің туындыларынан үзінді оқиды. Себебі бұл күні орыс халқының әдеби тілінің негізін қалаушы майталман дүние есігін ашыпты. Міне, сол уақыттан бері 219 жыл өтті. Алайда оның артынан қалған мұрасы еш ұмыт қалған емес. Бұған қоса бүгін халықаралық орыс тілі күні. Бұл датаның Александр Сергеевич Пушкиннің туған күнімен тұспа-тұс келуі бекер емес. Себебі қабырғалы қаламгердің өз ана тілінің қалыптасып, дамып, гүлденуіне қосқан үлесі зор. Чадаеву, Зимнее утро, сказка о царе Салтане және Евгений Онегин, Азамат поэма, повесть, әңгіме, роман сынды сан алуан жанрлардың бәрінде қалам тербеген. Скользя по утреннему снегу, друг милый, предадимся бегу нетерпеливого коня. Ұлы ақының туған күнінде ескерткіш алдына түрлі ұлт өкілдері жиылып, өз ана тілдерінде Александр Сергеевич Пушкиннің шығармаларын оқыды. Бекайдар Шалақаев оның мұрасын 25 жылдай зерттеп келеді. Шараға сүйікті шығармасы Евгений Онегин романынан үзінді дайындаған екен. 42-ші орта мектеп директорының сөзінше қаламгердің қай туындысын алып қарасақ та үлкен өмірлік мағынаға толы. Орыс халқының Пушкині болса, біздің қазақ халқымыздың Абайымыз бар деген сияқты. Өмірге жан жақты, яғни былай айтқанда психологиялық тұрғыдан болсын, философиялық тұрғыдан болсын, ол кісілер қазіргі заманға сай қалай өмір сүру керек екенін, мына қоғамды қалай даму керек екенін жан-жақты талқылап, осы мына келесі ұрпаққа жеткізіп кеткен. Олардың шығармасы біздің өмірімізге өте-өте үлкен пайдалысын және мән-мәғнасы бар үлкен, яғни өмір шежіресін бізге ұсынбақ. Василий Коноплев болса, бар саналы ғұмырын Александр Сергеевич Пушкиннің өмірі мен шығармашылығын зерттеуге арнапты. Әсіресе азаматты әлем бойынша әдебиет майталманына орнатылған ескерткіштер қызықтырады. Ең алғашқысы 1880 жылы Петерборда бой көтеріпті. Қазір солтүстік Қазақстан облысы бойынша ғана Александр Пушкинге арналған 3 монумент бар. Ал жалпы алғанда ақынның құрметіне дүние жүзі бойынша 1000-нан астам ескерткіш соғылған. Василий Коноплев зерттеу жұмыстары барысында Қазақстан, Ресей, Украина, АқШ пен Италияның қалаларын аралаған. 100-ден астам тарихи орында болған жерлесіміз қорытындысы ретінде өз жазбаларының жинағын басып шығарыпты. Два памятника, которые были подписаны. Италияның Синага деген кішігірім қаласындағы қонақ үй алдында белгісіз бір адамдарға ескерткіш қойылды деп естідім. Сол жақтағы жұртшылық оны танымал тұлғаларға ұқсатады екен. Өз көзіммен барып көруді жөн санадым. Барсам, ол аумақта Пушкин мен Чеховқа арналған 2 монумент тұр. Ал төменгі жағында Маникушин деген жазу бар. Бұл Петербордағы ең алғашқы ескерткішті жасаған Михаил Аникушиннің құрметіне жазылды.
жатты. Ортасындағы нүкте түсіп қалған ба, әйтеуір монументте Маникушин деп белгіленген. Аталған шара Петропавл қаласында осымен 20-ші мәрте ұйымдастырылуда. Жыл сайын Пушкинге арналған ескерткіш басынан жүздеген адам келіп, ақынның рухына тағзым етеді. Эльмира Садуақасова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Қала оқушылары жазғы демалыстарын тиімді өткізуді. Мектеп жанындағы жазғы лагерлерде олар достарымен ойнап, педагогтардан қосымша сабақтар алып жүр. Демалыс алаңдарының біріне біздің түсіру тобы барып қайтты. Сағат 10-да басқа балалар үйлерінде ұйқыдан енді оянып жатқанда, 17-ші ұлттық өркенді орта мектеп кешенінің оқушылары далада ойнап жүр. Олар күннің астында көп жүрген денсаулыққа пайдалы дейді. Маған осы мектеп өте қатты ұнайды, өйткені біз осы жерде уақытымызды босқа өткізбей, және өзіміздің денсаулығымызды жақсырақ істейміз, және бізге ол өте қатты пайдалы. Бұл балалар мектеп жандағы жазғалан қайда тынығып жүр. Орталық жұмысын маусым айында бастаған. Қазір лагерде мектеп алды даярлық тобы мен бастауыш сыныптардың оқушылары уақыттарын тиімді өткізуде. Балалар демалыс уақытында түрлі ұлттық ойындарын үйренеді. Қолдан сан алуан бұйымдар әзірлейді. Мысалы, мына сыныпта технология пәнінің мұғалімі кішкентайларға қағаздан гүл жасауды үйретуде. Бұл Жапон методикасы қолдың ұсақ моторикасын және ойлау қабілетін дамытады. Шығармашылықтың осы түріне 3-ші сыныптың оқушысы София Игнаткович кішкентайынан жақын. Демалыс уақытында футбол ойнағым келмесе, толып жатқан басқа іспен шұғылдана аламын. Маған жазғы лагерь осынысымен ұнайды. Мұнда жаңа достар таптым. 17-ші ұлттық өркенді орта мектеп кешенінің жанындағы жазғы лагерде барлығы 100 бала демалуда. Олардың 30-ы әлеуметтік аз қамтылған отбасылардан шыққан. Сондықтан мұнда тегін демалып, жалпы білім беру қоры есебінен тамақтанады. Мектеп жанында жазғы лагерлердің болғаны жақсы. Мұнда жеткіншектер педагогтардың жіті қадағалауында болады және уақыттардың тиімді өткізеді. Ата-аналарда балалар үшін алаңдамайды. Бізде аптасына 2 рет спорттық шаралар, оған қоса қазақ, орыс және ағылшын тілдерінен үйірмелер өтіп тұрады. Петропавлдың кішкентай тұрғындарына мектепішілік шаралардан бөлек қаладағы тарихи және ойынсау орындарына саяхат ұйымдастырылады. Жалпы мектеп жанындағы жазғы алаңқай маусым айының соңына дейін жұмыс істемек. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Салауатты өмір салтын ұстанатын солтүстік қазақстандықтар сенің жаңа қырың челленджіне қолдау көрсетуді. Игі шараға облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері мен жергілікті медициналық колледжінің студенттерін қосып жаттығуға шықты. Аталмыш шараға қатысқан 100-ден астам жергілікті студенттер кейін білім басқармасының ұжымына қолқа салып, салауатты өмір салтын ұстануға шақырды. Көңілді әрі денсаулыққа пайдалы шараға жиналғандар музыканың ырғағымен біркелкі қимылдап, кешенді жаттығулар жасай бастады. Спорттық акцияға бұл жолы медициналық колледж жастары мен денсаулық сақтау басқармасының өкілдері қатысуда. Акция аясында еліміз бойынша атақты спортшылар, мәдениет қайраткерлері жаттығулар жасап, барша қазақстандықтарды спортпен айналысуға шақырып жатыр. Бүгін бізде бұл акцияны қолдап, жаппай жаттығуларды өткізіп жатырмыз. Спорттық шараға барлығы 120-ға жуық жерлесіміз атсалысты. Солардың қатарында 2-ші курс студенті Батырхан Аманжолов та бар. Ол аталмыш бастаманың болашақ дәрігерлер үшін де, жалпы қала тұрғындары үшін де маңызы зор дейді. Мен салауатты өмір салтын ұстанам. Спортпен шұғылданғанды жаным сүйеді. Мәселен, 2 жыл көлемінде бокспен айналысамын. Бүгінгі акцияға қатарластармен бірге қатысып жатырмын. Жалпы бұл акцияға кез келген қала тұрғыны қатыса алады. Ол үшін жаттығу жасап жатқан видеоны сенің жаңа қырын хэштегімен белгілеп, әлеуметтік желіге жүктеу қажет. Айта кеткен жөн, денсаулық сақтау басқармасы аталмыш челленджінің эстафетасын білім басқармасына жолдады. Мөлдір Мақшыва, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Петропавлда көркем гимнастикадан қалалық турнир бастау алды. 2 күнгі жалғасатын бәсекеде 200-ден астам спортшы бағын сынамақ. Қазылар алқасы гимнаст қыздардың өнерін жас ерекшеліктері бойынша бағалап, түрлі спорттық құрал жабдықтармен жұмыс істеу шеберліктерін байқамақ. Ең алдымен ортаға 4-6 жас аралығындағы жеткіншектер шығып өнерлерін ортаға салды. Дәл қазір кішкентай бүлдіршіндер көркем гимнастиканың оңай жаттығуларын орындауда. Солардың бірі 6 жастағы Адель Амир. Ол осы спорт түрімен былтырдан бері шұғылданып жүр. Маған ұнайды гимнастика. Мен жеңіске жетемін. Елгіштік, нәзіктік, кербездік, жүріс тұрыстың ырғақтылығы және әртістік қабілет. Міне осы критерийлерге кез келген көркем гимнастшы сай болуы керек дейді. Спортшыларды бағалайтын қазылар. Очень много призеров.
Бүгінгі жарыста облыстық, республикалық және халықаралық жарыстарда жүлделі орындарға қол жеткізген спортшыларымызды бақтарын сынап жатыр. Сондықтан талап жоғары. Айта кетсе, қазіргі таңда шахарымызда көркем гимнастикамен 500-ге жуық қыз бала айналысады. Жалпы екі күнге жалғасатын дүбірлі додада 200-ден астам гимнаст қыз бақталастырады. Жарыс қорытындысы бойынша жеңіске жеткендеріне грамота, медаль және сыйлықтар табысталмақ. Тоқжан Ақмағамбетова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Осымен хабарымыз тамам. Зейін қойып тыңдағандарың үшін рахмет. Арна эфирінде амандықпен жүздескенше. Маусымның 7-сі бейсенбі күнге арналған ауарайы болжама. Түнде сынаппағанасы плюс 14-16 градусты көрсетеді. Күндіз 28-30 градус ыстық болады. Күн ашық, оңтүстіктен соққан желдің жылдамдығы секундына 2-3 метрге дейін жетеді.